Бейсен қала ішіндегі бір нан шығаратын зауыттың жұмысшысы. Жұмысын тиянақты әрі ұқыпты істейтін ол қашанда өз ісіне үлкен жауапкершілікпен қарап, не болса табысын адалынан болғанын қалайтын. Зауыттан ең кеш шығатын да сол еді. Зауыттағы нан салатын үлкен пештің іші ара-гідік тазаланып тұрушы еді. Оны да көбіне Бейсен атқаратын. Айт мерекесінің соңғы күні, ертесі күні нан шығарылуы керек. Бейсен тазалық жасап қайту үшін зауытқа барды. Ішке кіріп, сыртқы есікті жапты, жарықты қосты да пештің қақпағын ашып ішке кірді. Әдет бойынша таңғы 4-ке жақын бірді-екілі жұмысшылар да келе бастайтын. Келе сала тоқпен істейтін пештің түймелерін басатын. Сөйтіп олар қамырды илеп әзірлегенше пеш те қызып дап-дайын тұрушы еді. Бейсен тазалыққа беріліп кетті. Дәл сол кезде зауыттың жас жұмысшыларының бірі Шыңғыс зауытқа қайта соқты. Сыртқы есікті ашқанда таң қалды. Ой, сұмдық, іштегі жарықты сөндіруді біреу ұмытып кеткен-ау шамасы деп ойлаған ол, барып ашық тұрған пештің есігін қолымен итере салды. Шығып бара жатып жарықты сөндіріп кетуде ұмытқан жоқ. Жарық сөнгенде Бейсен бірден пештің есігіне ұмтылды. Бірақ қайдан? Пештің қақпағы сырттан кілтеніп қалған болатын. Бар күшін сала айғайлай бастады. Пештің есігін ұрғылады, бірақ қанша тепкілеп тоқпақтағанымен дауысының сыртқа естілуі мүмкін емес еді. Сырттан да тырс еткен пенде болмады. Төбе шашы тік тұрды, жүрегі аузына тығылып аласұра бастады. Біршама уақыт өз-өзіне келе алмады. Демі аздап басылғанда сағатына қарады. Сағат түнгі 11-ден 5 минут кетіпті. Шамамен пешті қыздыруға 5 сағаттай уақыт қалыпты. Жағы қусырылып, бір демде-ақ өліммен бетпе-бет келгендей болды. Қатты үрейге берілгені сонша көз алдына қорқынышты елестер келді. Алдымен денесін тер басады, артынша қиналып демі жиілей береді. Пеш қызуымен қоса дене қызуы да бірте-бірте арта түскен сайын арта түседі. Денесіндегі майлардың барлығы ағып, еттер де тұрған бойы қызара бастамақ. Мүмкін бұлардың бәрі басылмай жатып-ақ жүрек тоқтап қалар. Мүмкін сол сәтте жынданып кетер. Жынданып тұрып, есі кете айғайлап күлетін шығар. Әй, кім біледі, мүмкін соның өзі де тәуір шығар. Жынданып кетсе, мынадай жанын жеген азапты ойлардан бірден арылар еді-ау. Ойына пештен күнделікті пісіп шығатын ып-ыстық нандар оралды. Сондағы ыстықты айтсайшы. Ыстық өтпей жатып қолын тартып ала қоятын. Осы жолы сол нандардың орнында енді өзі пісетін болды. Бірнеше күн бұрын жұмысшылардың қарны ашып, кішкене ғана қазанға тамақ жасаған еді. Бір уақытта байқамай әлгі қазанның қып-қызыл түбіне жалаң қолының тиіп кетпесі бар ма? Қара қошқылданып бірден ісіп, ішіне су толып шыға келгені. Сонда бар болғаны бір-екі саусағы күйіпті. Соның өзіне шыдай алмай ой байлаған күйі қолын суық суға малып еді. Ал ендіше, енді екі саусағы ғана емес, бүкіл денесі тырысып-бырысып күйіп жанбақ. Көз алдына кинолардағы жанған адамдары елестеді. Өз жайы олардан да қиынды. Өйткені бұл бірден жанып кету емес, бірте-бірте сезіне-сезіне, терлеп-тепшіп жынданып айқайлап, пештің іші ысы бастағандай дегбірі қашты. Құйқа тамыры шымырлап кетті. Жоқ, әлде есікті жапқан кісі пешті де қосып кетті ме екен? Мына ыстықтың бара-бара артқаны несі? Ой тоба, күткен сәт қалай тез келді. Сағатына қарады. Сағат түнгі 1 еді. Ой сұмдық, 2 сағат қалай тез өтті. Уақыт тура су секілді. Өмірің де бір су екен ғой, деді іштен. Қолымен қабырғаларды ұстап көрді. Жоға, денесінің ысығаны болмаса, пеш әлі суық екен. Біраз ес жиды, үйін ойлады, әйел есіне түсті. Әйел мен баласы елегізіп уайымдай бастаған болу керек. Үйден шығып бара жатып неге ғана шеке басы тырысып әйеліне ұрысты екен. Өмірлік жолдасын сыйлап, кішкене сыпайылау болып жүрсе қайтер еді. Баласы ше, оны да ұрғаны жөн болмады. О дүниеге барғанда олар ішінде Аллах алдында өзі жауап береді емес пе? Шіркін, ана бір жылдары әйелінің айтқанын тыңдай салу керек еді. Әйелі оған, келсейші, екеуміз бірге намазға бастайық деген еді. Бейсен оған, біраз қартайық та деп қиқарлана жүре жауап қатқан еді. Кейін бүкіл бір өмірдің емес, қарттықтың ғана есебін беретіндей болып еді.
Пеш тазалауға келе жатып неге ғана мешітке бас сұқпады. Азаншы жүрек түкпірінен шыққан әуезді даусымен жұртты түнгі намазға шақырды. Аллах тағаланың ұлылығына бас июге, соның алдында құлшылық етуге шақырып жатпап па еді. Тіпті болмағанда өлер алдындағы соңғы намазын оқып кетер еді. Мүмкін сол соңғы намазын Аллах қабыл алып, басқа намаздарының есебін кешермеді. Қап, ақмақ басым-ай деп басын төмпештеді. Әйтпесе, намаз оқыған адам қандай жақсы десейші, қай намазын оқыса да, оның соңғы оқыған намазы болып есептелмей ме? Құдайдың алдында маңдайы сәждеге тиіп барады ғой. Негізі өзі де іштей қатты қалаушы еді. Бірақ қанша қалағанымен бір бітпейтін күйбің тіршілік оған жар бермегенді. Ал баласы 7 жаста. Баласының тамағы мен киіміне қанша мән беріп шаң жуытпағанымен, оның теледидардан небір сойқындар мен арсыздарды көргеніне еш тыйым салып көрмепті. Одан да оған Аллах пен пайғамбардың кім екенін үйретсеші, ойына бірден өз балалық шағы оралды. Әр күн көз алдына елестеп өткендей болды, бірақ қайсы бірін еске алмасын. Ол күндерден қатты өкінетін күнәлар мен жиіркенішті қылықтар ғана қалыпты. Бар істегені күнәлары бүге-шігесіне дейін есіне түсті. Демек, осының бәрі үшін Аллах алдындағы жауапқа тартылатыны сөзсіз еді. Осы сәт есіне бір нәрсе сап ете қалды. Атасы дәрет алатын су жоқта таза топыраққа тәмәйім соғып намаз оқуға болады деуші еді. Бұл да сөйтті. Пеш ішіндегі таза тозаң мен дәретін алып, тәйәммүм соғып намазға тұрды. Бәрі әбден шегіне жетіп үзілер шақта басқа кімге жалбарынсын. Негізі бар намазда өзін осылай сезінуі керек еді. Өзін өмірінде тұңғыш рет жаратушымен тілдесіп тұрғандай сезінді. Бүкіл әлем атаулының жаратушысына шын көңілмен шүкіршілік айтуды, бір ғана содан жәрдем тілеп, бір ғана соған арқа сүйеу керектігін, дұрыс адам болуды бар жан-тәнімен сезінді. Шын ынта-ықыласымен сәждеге бас қойды. Түптің түбінде бәрібір сол Құдай жаққа баратындығын естен шығармауы керек еді. Шаршаған сайын отырып тәубе қылды. Құдіреті шексіз Аллах тағаладан кешірім тіледі. Тағдырдың талайымен тап-тар жерге қалай таңылып қалды десейші. Пеш ішінде отырғандағы есіне түскен сайын денесін тер жауып өтті. Шыңғыс үйіне келе сала жастыққа бас қойды. Түн ортасы шошып оянды. Сағатқа қарады. Сағат 3-тен 15 кетіпті. Түс көріпті. Не деген қорқынышты түс десейші. Түсінде бесенді лаулаған от құшағында көрді. Мүмкін емес. Пештің есігін жапқан кезде ішінде бесен қалып қойған жоқ па? Киіне сала дереу көшеге жүгіріп шықты. Екі өкпесін қолына ала тоқтамастан жаны ұшыра жетті. Түнгі жұмысшылар әлі келе қоймаған кез. Есікті ашты, жарықты қосты. Бірден пештің есігіне жармасып ішке дауыстады. Бесен! Іштен ешқандай дауыс естілер емес. Бірнеше рет тағы да айқайлады. Бесен болса жылай-жылай екі көзі бұлаудай болып намаз оқып жатыр. Намазға беріліп тұңғиықтап кеткені сонша тосыннан аты аталған кезде селк ете қалды. Мүмкін емес, құлағы шалыс естіген болу керек. Сірә ой-қиялдың әсері шығар. Бірақ дауыс тағы да естілді. Біреу бесен деп шақыруын қояр емес. Пештің ішіндегі жарықта іске қосылды. Намазын аяқтап сәлем берген соң пештің есігіне қарай жүгірді. Пештің есігінен үңіліп тұрған Шыңғысты көрді. Іштен шықты. Өз көзіне өзі сенбеген Шыңғыс тұрған орнында қатты да қалды. Әлі сілесіп тұр. Қатты қорыққан Шыңғыстың тілі сен кімсің деуге ғана келді. Бесеннің Шыңғысты құшақтамақ болған қолдары ауа қармап бос қалды. Бесен әлі еңіреп тұр. Даусында өксік басым. Кімсің деген несі? Көрмей тұрсың ба? Бесенмін ғой. Кеше кешкісін пешті тазаламақ болып ішке кірген едім. Біреу сыртымнан пештің есігін жауып кетті деді. Шыңғыс болса мүмкін емес деді. Бесеннен көз алмаған күйі. Сен Бесен емессің. Бесен алғашында Шыңғыстың бұл қылығынан не дерін білмеді. Күнде бірге жұмыс істейтін досының өзін танымаған несі? Есіне әлдене түсті. Жүгіріп барып айнаға қарады. Жоқ, мынадай түрмен, мынадай шашты өзінікі деп қалай айта алады? Бүрісіп қалған қолдарын солып кеткен жүзімен әппақ болып қуарып кеткен шаштарына апара берді. Бір түнде-ақ қалай қартайып кеткен. Өкірген күйі бетін басты. Айнаға қайтып қарауға жүрегі дауаламады. Өйткені түрі кісі шошырлық еді.